мектептерде жаңа жылдық мерекеге ақша жинауға тыйым салынады оқу ағарту министрі ғани Бесенбаев үкімет отырысынан кейінгі баспасөз жиынында осылай деді бүгін үкіметте ауыл мектептеріне қатысты негізгі проблемаларды қаралды олардың материалдық техникалық қамтылуы білім саласы қалалармен теңесуі керек ауыл мектебі сапа қазір елімізде осындай жоба бар ол шалғайдағы білім ошақтарының әлеуетін арттыруға бағытталған өйткені елімізде сегіз мыңға жуық мектеп жұмыс істеп тұрса соның алпыс жеті пайызы ауылдарда олардың тең жартысы шағын жинақты мектеп қатарына жатады республика бойынша оқушылардың қырық пайызы ауылдық елді мекендерде тұрады тағы бір маңызды дерек үш ауысымда оқып жатқан мектептердің елу жеті пайызы ал апатты жағдайдағы мектептердің жетпіс алты пайызы ауылдарда осыны ескере келе шалғай жерлерде екі мың жиырма жылға дейін жүз сексенге жуық мектеп салу жоспарланған оның қырық екісі биыл пайдалануға беріледі соңғы үш жылда ауылдарда екі жарым мыңға жуық мектеп жаңғыртылды қазіргі таңда ауыл мектебі тек білім ордасы ғана емес ондағы жергілікті халық үшін мәдениет ошағына рухани орталыққа айналған сондықтан мектептердің жағдайы ауылдың тағдыры мен халықтың тұрмыс сапасына тікелей әсер етеді ауыл мектептерінің дені шағын жинақты екенін айттық ол жерлердегі білім сапасы мен техникалық қамтылуын арттыру үшін тірек мектеп деп аталатын жоба да қосылған бастама ақтөбе облысында қолға алынып жақсы нәтиже көрсеткен білім сапасы орта есеппен жеті пайызға сапалы интернетке қол жеткізу мәселелері шешілген сондықтан оның ауқымы кеңейтілмек 25 жылдың қаңтарынан бастап жобаға он жеті өңірдің жүз тоқсан екі тірек және жеті шағын жинақты мектебі қатысады ал үшінші кезеңде осы жобаға қалған барлық шағын жинақты мектептердің толығымен қатысуы қамтамасыз етілуі тиіс шекара маңындағы мектептерге қатысты да мәселе бар шалғайдағы жүзге жуық оқу ошақтарына интернет желісін тарту мүмкін болмай тұр сымсыз байланысқа көрші елдің желілері бөгет жасайды ал оптикалық жүйе тарту тым қымбат бұл мәселе шешімін таппаған дегенмен біз оқушылардың аздығына қарамастан бұл мектептерді барынша жаппауға тырысамыз өйткені бұл саяси маңызға ие деді министр оңғар алпысбайұлы бахтияр омар бауыржан бүрлібаев ұлттық арна астана